Достар, сәлем баршаңызға. Менің есімім Шынар Асенова. Шынар хобби арнасына қош келіпсіздер. Бүгін бұрын соңды айтылмаған каналымда жоқ ақпараттармен бөлісемін. Каланхоя гүлі болмақ бүгінгі тақырып және каланхоя гүлі не үшін гүлдемейді. Соны ашып айтатын боламыз. Бұл маған жеткен көмек қолын созған гүлдердің біреуі. Алдымен каналға тіркеліп, осындай ақпарат қажет болса, және де басқа да гүлдердің күтімін, ерекшеліктерін білгілеріңіз келсе, каналыма тіркеліп, видеодан барлық гүлдеріңізді іздеп таба аласыздар. Жоқ болған жағдайда, қазір WhatsApp номерімді экранға қалдырып өтем, себебі көбісі пікірге WhatsApp номерімді сұрап жатыр екен. Неге каланхоя гүлі сылайынан жапырақтарын сарғайтып тастайды? Біріншіден былай айтайын. Каланхоя гүліне фотосинтез, яғни күн шуағы, күннің жарықтың жетіспеуінен каланхоя гүлін осылай сарғайтып тастай бастайды. Бұл бірінші себеп. Екінші себеп, егер сізде каланхоя гүліңізге ауа алмасу процесі болмай жатса, яғни циркуляция болмай жатса, астыңғы жақтан, міне поддоннан астыңғы жақтан ауа кіріп, не болмаса мен жақтан кірген ауа былайынан шықпаса, яғни тамырына ауа бармаса, осындай характер көрсете бастайды. Бұл каланхоя қазіргі таңда ұзын бойымен тағы да бір көрсетем қаз сіздерге. 40 сантиметрді құрап тұр үлкені, кішілері 20-25 сантиметрдай болып қалады. Өте керемет побектары бар, жаңа атроск ала алатындай жапырақтары бар. Енді сіздерге былай айтам, каланхоя гүлін қай уақытта отырғызу керек? Егер каланхоя гүлдеріңіз осындай жапырағына характер білдіріп, сізге сигнал беріп, менің жағдайым жақсы емес деп көрсететін болса, онда тез арада каланхояңыздың тамырын ашып, не жағдай болып атқанын білу керексіз. Бұл біріншіден. Екіншіден, каланхоя гүлі гүлдемейді деп айтып жатыр да, бағана және біраз бұрынғы оқырмандарымды айтқан болатын. Магазиннен алып келем, 2-3 ай гүлдейді, 2-3 айдан кейін жапырақтары жақсы өседі, жапырағы жақсы, жағдайы жақсы, жаңа осындай побектар береді, осындай жанынан атроска сияқты барлығы жақсы, бірақ гүлдемейді. Не үшін айтайын? Біріншіден, магазинде каланхоя гүлінің өсіріп жатқан голландиялықтар, яғни каланхоя гүлі Голландиядан келетін болғандықтан, көбіне оны сыйлыққа беретін болғандықтан, өте үлкен ауқымда сатылатын гүл болғандықтан, оған мына 6 айға дейін, ары кеткенде 8 айға дейін шыдамды болып гүлінің түсірмейтіндей олар специально препарат береді. Екіншіден, ол гүл Голландиядан Алматыға мысалы тапсырыспен түсті, Алматыға түскенше бір 3 айдың көлемі кетті деңіз, иә? Тағы да 3 ай жететіндей, неге 6 ай, 8 ай? Себебі ол тағы да 3 айда сатылып үлгеруі керек. Сатылымдағы каланхоя гүлдері өте қымбат келеді сатып алған кісілер болса, және де гүлдемей тұрған каланхояның бағасы кәдімгідей төмен деп қалады. Уценка мен каланхояны тыйынға ала аласыздар. Енді ондай препарат берген гүл үйіңізге келді, шыдады, 8 айлық препарат берген гүл, 6 айлық препарат берген гүл, сізге дейін мүмкін ол 6 айда жетті де, 1 ай гүлдеді, сізге дейін ол 3 айда жетті де, үйіңізге 3 ай тағы гүлдеп тұрды да, гүлін тастап, одан гүлдемейді. Гүлдемейді, естественно, сіз оған сол Голландияда, заводта өсіріп жатқан кездегі беретін препаратты бермейтін болсаңыз, және де домашний условияда керемет условия жасамайтын болсаңыз, бұл гүліңіз гүлдемейді. Біріншіден. Екіншіден, гүлдеу үшін үй жағдайында каланхоя гүлін мейлінше жарық максимальды деңгейде түсетін терезеге қоюымыз керек. Ол дегеніміз, каланхоя гүлі күнді қалай өзіне сіңіреді. Ол каланхоя гүлі былай шығыс жақтағы терезеге қоятын болсаңыз, естественно, сол терезеде тұру керек. Шығыс жақтағы терезеге қоятын болсаңыздар каланхоя гүлін, ол кезде ол таң ертең шыққан күнмен түске дейін, сәске деген уақыт болады ғой, бесін уақытысы болады ғой намаз оқитын. Тал түс деп қояды ғой қазақтар. Тал түс
ге дейінгі күнді жұтады да, одан кейінгі күнді өзіне жұтпайды. Ол құр ғана мына одан кейінгі шыққан күн мына жапырағын сарғайтып, жапырағын солғын қылып, түске енгізіп, кері әсерін бере бастайды. Сонда былай айтам сіздерге, каланхоя гүлін азаннан кешке дейін бір орынға қоймаңыздар. Мысалы, түске дейін каланхояны шығыс терезеге қойсаңыздар, түстен кейін батыс терезеге ауыстырсаңыздар болады. Енді қыстың күні олай жасаудың қажеті жоқ. Қыстың күні сол шығыс терезеде тұра берсін, яғни жақсы күн түсетін терезеде тұра берсін. Себебі күн қысқа, түске дейінгі түскен күнді алып қойды, түстен кейін тез-ақ кеш батады. Сол үшін бұның жапырағын ондай қып күйдіріп үлгермейді күн. Ал енді жаздың уақытысында күн ұзақ, түске дейін керек күннен энергиясының барлығын, витаминнің барлығын алып алды гүл. Енді уже қажет емес. Уже ол кезде тюль жауып қоясыз ба, түстен кейін тюльдің бер жағына қойып қоясыз ба, әлде жалпы тюльдің бер жағына қойып қоясыз ба, жарығы жақсы түсетін. Мейлінше өзіңіздің үйіңіздің орналасуы, терезеңіздің күннің жарысы түсуіне қарай аласып істейсіздер. Және де бүгін бұрын соңда айтылмаған емдік шара ретінде жүргізілетін каланхояны қалай қырқимыз, соны айтатын болам. Қазір енді ең бірінші каланхояның ауырып тұрғанын білуге болады. Мына құмыра деген масқара ауыр. Егер топырақтарыңыз керемет құнарлы деп магазинен алып, сол магазиндегі адамдарға сендіңіз, құп топырағының құнарлы екеніне, біраз уақыттан кейін суарғаннан кейін жөті сіздің құмыраңыз жақсы болса да, ол суды дұрыс жібермейді. Ай сайын ауырлай берсе, ол топырақ құнарсыз. Дереу арада сіз оны алмастыру қажетсіз. Енді қазір топырағының барлығын осылайынан жұмсарды. Ашып, мен сіздерге тамырын көрсетем, және топырақ қандай топырақта отырғанда көрсететін боламын. Бірақ бұны жасамай тұрып, ең алдымен сарғайған және фиалы түсін деп тұрған жұмсарып кеткен жапырақтарының барлығын тазартып аласыз, осы отырғызбай тұрып. Топырақ қара шірікті кәдімгі ауладан алынған, бірақ та құрамына ештеңке қосылмаған, не песок, не перлит, не вермикулит, ештеңке борпылдайтын қоспаған, сондықтан тұра-тұра балшыққа айнала бастаған. Тағы бір қателік, мына қараңыздар, 50% топырақты салып барып, осыншалықты кішкентай жаңағы гүлді отырғызған тамыры. Қазір енді тамырын толықтай сіздерге жуып, қаншалықты тамыры бар, қаншалықты түсіп атыр, қаншалықты түспей жатыр, осыны тағы бір көрсететін боламын. Таңыздар, таңдалған құмыраға айтам көпшілігінің жасайтын қателігі, міне үлкен 40 сантиметрлік каланхоя. Көпшілік қателігі міне мына жағы үлкен дейді де, тамырына қарамастан әйтеуір барма алып кетеді деген оймен алады да, бүкіл үлкен бар осы баршылық деген құмырасына отырғыза салады көбісі. Бұл қателік. Гүлдің жапырағымен мына жақтағы таяқшасының үлкендігіне қарамаймыз, қараймыз тек тамырының үлкендігіне. Тамыры қаншалықты құмыраға тиіп тұрады жан-жағына, сол кезде соған сай келетін тамыры болып есептеледі. Қазір енді оған сай құмыраны таңдап алайық. Каланхоя қаншалықты условиясын тез жасаса да, тез өсіп кететін гүл болса да, құмырасын дұрыс таңдау қажетпіз. Қараңыздар, қыздар, жаз бойы осында тесіктері бар. Өзім қолдан жасаған кәдімгі баклажкаларды пайдаланып, отырғызып келген тамырларын бақылайын деп, астына ешқандай ұстап тұратын бекіткіш тасты салмаймыз, яғни керамзит, обычный тас. Себебі қыста неге салмаймыз деп айтамын, бұл суық тартады. Қыста осыған қарай, тасқа қарай жіберген тамырларыңыз қарайып, жаздағыдай емес, жақсы, өзін жақсы сезіндірмейді. Тас қыста керек емес деп айтатыным. Сондықтан, содан кейін осындай ауылдың универсальный топырағын, көң қосылған топырағын алып, қара шірікті топырағын бір бөлігіне, қара шірікті топырағын салып, енді қалай болатынын бақылап көрейік. Міне қараңыздар, қабырғасына тиіп тұр, иә? Міне қабырғасына тиіп тұр. Қабырғасына тиеді, өлшеп көруге, қолыңызбен көруге болады. Көрінбейтін мөлдір баклажканың бір пайдасы, беретін сіздерге пайдалысы, ол дегеніміз тамырларын бақылап көріп отыра аласыз.
қаншалықты гүліңіз жақсы өзін сезініп жатыр бұл құмырада, қаншалықты топыраққа өзін бейімделіп жатыр, гүліңіздің жалпы жағдайы қалай, оны сіз бірінші білесіз тамырынан, екінші барып білесіз жапырағынан, сосын ғана біле аласыз, гүлдей ма, гүлдемей ма. Ал гүлдеуі гүлдемеуі ол өзінің беріліп бұрын берілген және де сатып алған болсаңыз, не болмаса атроска алсаңыз, сол атроскасына, мамочкасына, атроска алған мамочкасына қандай витаминдер беріп отырды ол адам, оны да сұрап алсаңыз болады. Соны білегеннен кейін ғана барып сондай витамин беріңіз. Себебі каланхоя гүлі көбінде азот витаминін сұрайды. Азот жетіспеген кезде жапырақтарын сарғайта бастайды. Жапырағын сарғайтуының үшінші себебі бағаны, екі себебін айтып өттім сіздерге. Енді құрметті көрермендер, сіздерге былай айтайын. Азот жетіспеушілігінен жаңа айттым, арнайы суккуленттерге арналған. Суккуленттерге деп айтам, неге? Суккулент тұқымдастарға, жалпы гүлдерді суккулентте, олай топтарға не үшін бөледі? Суккуленттерге жататын гүлдер, олар мына жапырақтарына суды жинайтын гүлдер топтасының барлығы суккуленттерге жатады. Мына ағаштарына және де жапырақтарына суды, влаганы жинап, көпке дейін суарылмаса, дереу өліп қалмайтын гүлдерді суккулент тұқымдасына жататын гүлдер деп атайды. Көбінде витаминдер де болсын, бәрі орысша. Сіздер айтып жатасыздар, орысша қосып айтып отырсың. Енді толықтай біздің гүлдерге арналған витаминдеріміз де, топырақтарымыз да, ол гүлдердің атауы да қазақша жазылмайды. Сатып алған кезде біліңіздер, оның барлығына орысша қосып, қалай бар солай айтпасақ тағы болмайды. Оны да қарастырыңыздар. Барынша қазақша сөйлеуге тырысам әрине. Енді сол витаминдерді іздеген кезде азот для суккулента деген аласыздар. Азот для суккулента дегенді аламыз, одан кейін осыны каланхояға береміз. Егер жапырақтары жаппай сарғайып, міне мынандай мысалы, мына ұшынан сарғайып тұр және түбіне дейін сарғаяды, осы жапырағы өздігінен өстіп тастай бастайды. Бұл не себеп деген кезде? Азот жетіспеушілігінен. Және де не үшін гүлдемейді деген кезде, калий жетіспеуінен гүлдемейді. Калий және кальций. Айтады ғой, адамның құрамында сүйек мықты болу үшін кальций деп айтып жатады. Біз кальцийді күннің көзінен аламыз жалпы. Сондықтан гүлдер де күннің көзінен кальций витаминін алады, және калий витаминін алады, одан бөлек магний витаминін де алады. Осы үш витамин жетіспеген кезде, яғни күннің көзі жеткілікті гүлге бармаған кезде гүл гүлдемейді. Осылайынан сорайып алады да, магазиндегідей пышный боп, жапырақтары үлкен-үлкен болмайды. Кішкентай-кішкентай соңында вообще жапырағы осындай майдаланып кетеді де, ең үлкені осындай болып қалады да, бұл мүлде гүлдемейді. Тек қана осындай роста үлкен болып өседі де, жан-жағынан осындай атроскалар береді де, арғарай жағдайын жақсарта алмайды, сізді гүлдеп қуанта алмайды. Сондықтан қыздар гүлдету үшін мейлінше жарығы жақсы түсетін жерге қою керек. Ол жарығы жақсы түсетін терезеңіздің астында қыстың күні паравой болған болса, маңызды ақпарат, ол паравойға күніге сулы трапка қойып қойыңыздар. Ол паравойдан қатты ыстық ұратын болса, және терезенің ар жағы суық, мына жақтан ыстық, ар жақтан суық берілетін болса, сквозняк деп есептейді де, барлық жапырағын тастап, қурап, гүл өліп қалуы мүмкін. Ал ылғалды трапка паравойға салынған кезде ауаны дымқылдатып тұрады да, бір жағынан бұл өзін жақсы сезінетін болады. Енді қазір сіздерге каланхоя гүлінің қиылуы қалай, үш түрге бөлінеді, сол үш түрінде каланхояны қандай жағдайда қалай қиямыз айтатын боламын. Енді бекіткішіме бекітіп қоймасам тағы болмайын деп тұр. Осындай қайшы болмаса острый предмет пышақтар ала беруге болады. Одан кейін профилактикалық қию. Каланхояны профилактикалық қию деп қайсын айтамыз? Мына жерде тұрған 4 жапырағын айтамыз. 1, 2, 3, 4, мына жерде 5-еу 6-ншы шығып келе жатыр. Қазіргі таңда бұл каланхояны осылайынан қия бересіздер.
ешқандай астына 1 сантиметрдей қалдырасыздар да, мына жерінде 1 сантиметрдей қалады. Барлық шығып тұрған жаңадан веткаларын барлығын қиып шығасыздар. Енді мына жақта да бар, осылайынан 4-теуін 1 сантиметр қалдырам да, мына жаққа жеткізбей барлығынан осылай қиып шығам. Бұл профилактикалық қию деп аталады каланхояны. Не үшін профилактикалық қию дейміз, не үшін бұны жасаймыз? Бұны отырғызғаннан кейін сәл-сәл стрессті алып, бұл күлді өзін жақсырақ сезіндіріп, және де мына жақта өсіп келатқан мына жапырақтарына емес күшін, мына жақта қалған жапырақтарын үлкейту мақсатында, яғни кішкене узкий болып қалған күлді осылайынан қаттырақ жапырағын үлкейту мақсатында, біріншіден, екіншіден қалған жапырақтарына күшін жұмсау мақсатында профилактикалық қию болады. Ал енді мына түбінен осылайынан ойыстып, мына жақтан, мынау бір мысалы атроска, осыны осы жақтан алатын болсақ, ол уже атроска алу, ол профилактикалық қию емес, ол уже үлкен стресс сила қиюға жатады. Яғни кесу. Ол дегеніміз гүлге отырғызылып тұрған гүліңіз әдемі, сізге сол гүлден тағы да гүл көбейту керек болды. Аласыз да ол кезде мына жаққа 3 сантиметр жетпейтіндей соңына мына жапыраққа қатты тақап отырып, түбіне мысалы мына 3 сантиметр мына жерден аламыз. Неге 3 сантиметр қалдыру керек? Себебі 1-1,5 сантиметрін кептіріп тастайды да, ол жерін кейін бетіп өздігінен түсіп қалады. Ал мына жері живой ткан болып қалу керек, тірі клеткасы болып қалу керек. Себебі мына мамочкасына ол тиіп кететін болса, мына жағында қарайтып солдырып, мына жақты өлдіріп тастау қаупі бар. Сондықтан троска алған кезде өте үлкен мән беріңіздер. Ал үшінші қию қалай аталады? Ол үшінші қию тоже отырғызбаған кезде, өзінің бұрынғы топырағында отырған кезде, мынандай жапырақтарының ұшы сарғайса, жапырақтарының ұшының барлығын осылайынан қиып тастау. Бұл не? Бұл не үшін керек? Бұл әрі қарай осы жапырақтың сарғаю процесін мына түбіне дейін апарып, толықтай жапырақтан айырылғыңыз келмесе, саналы жапырақтар қалса гүліңізде, жапырақтың мына моделін өзгерту мақсатында болады. Яғни бір жапыраққа стресс сыйлау арқылы басқа жапырақтардың да формасын өзгертіп, формасын шығаруыңызға болады деген сөз. Осылайынан каланхояны үш типтегі кесуге, қырқуға, өстіп кесіп алуға болады. Жалпы атроска алған кезде өте сақ болыңыздар, мына үлкен стволына тиіп кетпейтіндей. Сосын каланхоя гүлі мені атроска ғып ал уже болды деген тағы да бір сигналы, ол дегеніміз, міне қараңыздар, мына жағының барлығында атроскалар майдаланып, және де тамыр шығып кетеді. Міне атроска алған кезде тамырлайды ғой каланхоя, осындай тамыр шығаратын болады. Бұл осындай ақшыл светті, ақ светті болған кезде уже сіз мына жақтан жаздың күні, даже февральдан бастап августтың аяғына дейін атроска ғып алу керек едіңіз. Сол кезде үлкен мына кустың ары қарай мынаны осы күйінше қалдыратын болсаңыз, мына жақтағы жан жағынан өсіп тұрған побегтарына жақсы нәтиже беретін еді, даже гүліңіз гүлдейтіндей еді. Сондықтан бұл енді маған көмек үшін келген гүл болғандықтан мейлінше көмектесуге тырысып жатырмын. Тағы да профилактикалық кесу ретінде мынандай астына 1 сантиметрін қалдырып, осылайынан барлығын қиып шығамыз. Қырқудан қорықпаңыздар, себебі каланхоя гүлі барлық жағдайда өзін қырқып, қысқартып отырғанды жақсы көреді. Себебі оны жақсы көрмеген болса, осындай болып үлкен болып кетеді де, ол өзін жайсыз сезінеді. Сіздерге сосын бұрынғы алынған үлкен магазиндегі де үлкен жапырақ бермейді, және гүл демейді. Мейлінше гүлдеріңізге осындай көмек беріп отырыңыздар. Және де витаминді түсінбеген болсаңыздар, пікірге қалдырып, ойларыңызды жазып, айтып, сіздің каланхояңызды қалай емдейсіз, және витаминді қалай бересіз, сіздің каланхояңыз қандай сигнал беріп тұр, барлығын жаза өтіңіздер, менің каналыма қолдау білдіре өтіңіздер. Одан бөлек сіздерге айтатыным, каланхоя гүлінің жалпы күтімін кім қалай жасайды.
жасайды. Соны да маған айтып өтсеңіздер, маған да керегі болып қалар мүмкін. Міне осылайынан Каланхоя гүлінің күтімі бар осы. Енді осындай прозрачный құмыраға отырғызған кезде тамырын бақылаймыз. Біріншіден, екіншіден тез құрғайтын болады. Себебі мына жақта тесіктері көп. Осындай тесіктері меніңше көп құмыраны таңдаған жөн. Кислород барып, мына жақтан шығып, ауа алмасу процесі болып тұрады. Құмыраның ең бірінші маңызды жағдайы ауаның мына жақтан кіріп, мына жақтан шығып тұрғаны жақсы, және де судың застой болмағаны жақсы. Яғни мына жақтан құйған суыңыз астынан мейлінше ағып кететінде құмыра таңдағаныңыз дұрыс. Гүлге сонда ғана сіз көмек қолыңызды тигізе аласыз дұрыс құмыра таңдау арқылы. Және де екінші, Каланхоя өте ескі топырақты ұнатпайды. Каланхояны 6 ай сайын жаңа топыраққа отырғызып тұрыңыздар. Каланхояны мезгілінде қырқып тұрыңыздар. Қырқылмаған Каланхоя осылайынан үлкен болып гүлдемей, жаңа түсін өзгертеді және формасын өзгертіп, әдемі болмай қалатын болады. Келесі видеода кезіккенше қош сау саламатта болыңыздар.